бастаймыз. Ресейлік гастарбайтерлер көрші елден ағылған жұрттың қандай жұмысқа қабылданатыны белгілі болды. Ұлттық экономика министрі құрылыс сияқты маусымдық салаларда еңбек ете алады деді. Әлібек Қуантыров ең алдымен қазақстандықтарға басымдық беріліп, ұлттық мүдде ескерілетінін айтты. Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі болса, қандай жағдайда шектеу енгізуге болатынын түсіндірді. Работают сезонные рабочие в строительном секторе и так далее, Ну, так называемые гастарбайтеры, да? Министрдің айтпағы елге ағылған ресейліктерді қазақстандықтар жұмыс істегісі келмейтін, онсыз да сырттан келушілер еңбек ететін салаларға жібермек. Яғни, алдымен өз азаматтарымызды жұмыспен қамтимыз деп отыр. Сондай-ақ, ұлттық мүддені қорғау үшін Еуразиялық экономикалық одақтың шарттарын да орындамауға бармыз деді. Одақтың әр мүшенің бір құқығы бар. Ұлттық мүдделерді қорғау үшін оның құқығы бар. Кейбір нарықтарды жабу үшін немесе шектеулерді қоюға сол себептен осындай егер осындай жағдай болса, әрине біз осындай осы құқықты пайдалануға дайынбыз. Сөйте тұра Қуантыров қандай жағдайда ұлттық мүддеге нұқсан келді деп айтуға болатынын түсіндіре алмады. Есесіне еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі ұлттық қауіпсіздікке қауіп төнген жағдайда шектеу енгізу жолдарын айтып берді. Қазір бізде 8-7 миллион азаматтар жұмыс істеп жатыр. Соның 90%-нан артығы жаңағы шетелде мысалы Ресейден келіп жұмыс істейтін болатын болса, онда сразу тоқтатылады. 8 миллион 700.000-ның 90% дегеніңіз 8 миллионға жуық. Сонда осынша ресейлік келіп жұмысқа орналасқанша күтеміз бе? Ұлттық экономика министрі жалпы қанша адамға дейін қабылдауға мүмкіндігіміз жетеді деген сауалға да жауап бере алмады. Депутаттар қазірдің өзінде тапшылық анық сезіліп отыр дейді. Енді қазірдің өзінде дефицит бар екені анық. Қонақ үй, тұрғын үй дегендей. Сондықтан олар бұл жақта ұзақ тұрақтамайды. Бізді мен қорқатыным, мысалы үшін, одан әрі безіп, мысалы үшін, басқа жаққа шыға алмай, лагер құрып, палатка құрып, сөйтіп қабылдаса, онда қиынға кетеді. Ресейлік емес, бұл өзіміздің мемлекетіміздің, біздің үкіметіміздің қатесі. Есіңізде бар болса, 2017 жылы Ақжол партиясы ауылдан қалаға келіп жатқан жастарды жатақханамен қамтуды ұсынған болатын. Ол кезде сіздер, журналистер, мазақ жасадыңдар ғой. Ол керек жоқ, Перуашев пәтерлерді әжетханасыз ұсынып жатыр деп күлгендер ғой ол кезде. Әділет министрі осы жағдайды пайдаланып, пәтер бағасын қымбаттатқан баспана иелерімен соттасуға болады деді. Яғни, жазбаша келісімшарт болмаса да, мессенджер арқылы тілдесуді дәлел ретінде пайдалану мүмкін екен. Ал ішкі істер министрінің мәліметіне сүйенсек, соңғы аптада Қазақстанға кірген 100 мыңдай ресейліктің 64 мыңы ел аумағынан шығып кетіпті. Бақтыр Әлібай, Әліби Ерел, Атамекен бизнес арнасы.